Ау бісміллах беташар дегенде ой деп қойыңыздар. Ай беташар, ай ау бісміллах беташар, жамандықтан жанғашар, екі жақсы қосылса бәйгі оттай жарасар, екі жаман қосылса құтырған иттей таласар. Келін болып сен келдің, беташам деп мен келдім, әдейі іздеп келген жоқ. Турамаса да турама, бастағы дәурен турама, еркелеп өскен бал едің үйің бойлап жуама. Жылқы берсе көгінен, жорғада туар көбінен, сиыр берсе аладан, мөңіреп келер даладан, ешкі берсе шөреден, құрт кетпейді бөріден. Жатып алып жарыңды тұртырлама келіншек, қаптың аузы бостыр деп құртырлама келіншек. Шолақ көйлек киіп ап тыртыңдама келіншек, ерте тұрып әр үйге жылтыңдама келіншек. Босағаңа бір сәлем. Келін келді туғандар, ай келін келді туғандар, ағайын бауыр ұландар, ата-енесін қуантып, сүйіншісін сұраңдар, тойдың ұлығы ашылсын, құрт бауырсақ шашылсын, бір-бірінен мынау жұрт көрімдігін асырсын, шарықтасын даусын, күмбірлесін таушы, сыбырласпай құлақ сал қайынсыңын абысын, шаш топта ұялмай, баянбайын аянбай, келін жанның келбеті сұлу жібек баянбай, тәрбиелі тамаша мінезіңе қараса, күн мен айы аспанның нұрын сепкен таласа, алдарыңа келіп тұр оғалайы сол бала, ақыл үкім сөйлесін, домбырасын қолғала, асыл сөзден үрейін, ақжаңбырдай төгейін, мына тұрған келіннің бетін ашып берейін, әдеп сақтап тұрыңдар, шуылдамай ұл-қыздар, атадан бізге жалғасқан салтанатты жырым бар, көл жағалай ұғырағым, мөлдіреген бұлағым, туғанда қалқын қоршап тұр жатырқама шырағым, темекі сірәк арақтан бойынды көрсет жырақтан, сандақытты семьяны осыл басы жылатқан, айналайын жан келін, балбыраған бал келін, қояды елің бір тілек құлағыңды сал келін, ата-енеңді ардақтап қабағына саяла, жылы сөзбен дәміңді қабақ шықпа жаялға, қонақ келсе үйіңе ашуланба күйінбе, тұрдық қалма бір түйіп күйеуіңді бүйірге, бастайын деп ырысты салдырлатпа ыдысты, беріп ұста ақылмен құртпа ұсақ ыдысты, теріпте жүр әрқашан артта қалған жұмысты, екі қайта істеме мойын қалған бір істі, шаңыраққа бір сәлем. Хан отырғаны атасы, аян отырған атасы, сөзінің болмас қадасы, бір келінді алуға аз болмадау жапасы, балам екі бел болды деп беретін бар батасы, келін алып тұр бүгін алшы тұрып сақасы, ал отырған аталар аталарға бір сәлем емес мың сәлем. Ал отырған енеңіз дарияға салған кемеңіз, ақыл айтса үлкенсір бұнысы қалай демеңіз, жақсы келін болар деп бізде саған сенеміз, кең даладай құшағын алдарыңа жаятын, қатты жылы жұмсағын сақтап сендерге қоятын, енеңіз бар аяулы сол аналарға бір сәлем емес мың сәлем. Ал отырған қайнаған қайырып малын айдаған, қайнағаларға берші бір сәлем. Ал отырған абысын сөздерінің бәрі үшін, алшаңдап басып келінжан келтірме оның намысын. Ал отырған абысындарға берші бір сәлем. Ал қырықшы бар тайын беретін, бізді айтпады демесін, нағашыңда кеп отыр, көрімдігін беретін, 20 сом берсем аз ба деп, 30 сом берсем ұят па деп, ішінен қайғы шеп отыр, ең соңында ойланып 100 сом берем деп отқан нағаш жұртыңа берші бір сәлем. Ал көпшіліктір елеңдеп, сәлеміңді көрем деп, сәлеміңді көрген соң, көрімдігін берем деп, сәлеміңді көрсетші, бағасын біраз өрмекші, сәлеміңді көрген соң, мұн отырған көпшілік парша пүлеге жоқ болса құмбау атып бермекші, мұн отырған көпшілікке берші бір сәлем. Жақсы атқарып жобаны, разы болып қонағы, ал жезделеріңде кеп отыр, әкеден орны жоғары, көрімдік тастауға келгенде айланып кеткен қораны, ан отырған жездағыларға берші бір сәлем. Ал Ырысбек деген қайнаған, мәшіне биыл айдаған, ал жақсы ағам бұл өзі, берген серттен таймаған, сиықсызбын дейді екен өзін көріп айнадан. Ал дас болған бұл өзі сау көзілерді айдаған.
келін алып бүгін өзі екі көзі жайнаған. Ал түссім тастап жатыр ғой, үйге барғанда жеңгеміз салып жүрмесін байы балам. Ал отырған Ырысбек деген қайнағаңа бір ардақтап бір сәлем бер. Жеңгем өзіңіз жасап етті. Етіңді ашқаны баламен, ай бетіңді ашқан баламын, толықсыған не саламын, толықсыған келінжан, құтты болсын қадамың. Маңдай терім төгіліп, төбекөй етім сөгіліп, таныстырған қауымға, ата-енеңе ауылға махаббатты жырлайын. Ой, Жұман екеміз шалқар үшеумізге берші бір сәлем айын. деген